келесі тапсырма. Тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасына жүргізілген медианы 8 сантиметрге тең. Гипотенузаны тап, яғни гипотенузаның ұзындығын тап. Тік бұрышты үш бұрыштың дейді. Мынандай тік бұрышты үш бұрыш. Аваса. Енді осы тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасына жүргізілген медианы. Яғни мына гипотенузаға жүргізілген медиананың ұзындығы. Медиана. Медиана гипотенузаны тегекке біледі ғой. Осы медиананың ұзындығы дейді 8 сантиметрге тең дейді. 8 сантиметр мынаны та деп белгілейін. Енді осы гипотенузаның ұзындығын тап дейді. Бізде мынандай осы тік бұрышты үш бұрышқа және оның медианасына гипотенузаға жүргізілген медианаға қатысты мынандай бір тамаша формула бар. Яғни медиананың ұзындығы тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасына жүргізілген медиананың ұзындығы гипотенузаның жартысына тең. Осындай керемет формула бар. Есеп өте оңай. Осы формуланы білсеңіздер болды. Яғни бізде МС дегеніміз мына гипотенузаға жүргізілген медиананың ұзындығы. Бізде ол аты. Аты тең болады С бөлінген 2, иә? Яғни аты бізде 8-ге тең. 8 тең болады С бөлінген 2. С тең болады, мына 2-ні ортақ бөлініп жіберем, 16. С дегеніміз бізде, ол бізде гипотенуза. Мына жазып қойын, С тең болады БС. Яғни БС дегеніміз гипотенуза. Сонымен гипотенузаның ұзындығы 16-ға тең.